Алтай, Алтай, жердің жәннаты да, бақыт пен байлықтың бүліс жамылған манаты да өзіңсің. Адамзат, сенің осы асыл есіміңді айтуға құштар. Ағажайла бәріңді айтып, көз жиектері боталап, көкіректері бүлкілдеп, көз тоймас көркіңді бір көруге зар болып жүрген ұландарың мен жеңіс көгінде шарықтаған қырандарың үшін. Көру түгіл, Алтай деп атыңды атаудың өзі бір бақыт. Алтай, тарлан тарихын тас қойып жазған тас түлектердің мекені. Алтай, шығыс желі тен берген, төрт тілегі төл берген, атан жілік жігіттер, еңбек пенен ерленген, атызында диқаны орамалын тергенген, жеңіс пен жеңістің мекені. Алтай, ат жалында әні шырқалып, көш жолында күйі төгілген, ақ бірен жердің иесі, ақ маржан сөздің жүйесі, төрінде төлеуін шырқалып, асуынан аққу талған сұлу саздың мекені. Бірін айтта, бірін айт, Алтай алтын үрдені айға шағылған, таласында да, қаласында да реформаның дабылы қағылған, ер жүрек еңбекшіл халықтың мекені. Я Гүлмира, жаңа сен реформа деп қалдың ба қалай? Реформа есік ашудай абзал саясаттың жебеуінде, тұрмысымыз көңілді, жұмысымыз өнімді, қоғамымыз берекелі, күндеріміз мерекелі, мәрі сәрі болғанымызға мінекей 30 жыл толмады ма? Осы 30 жылы тұтас жоқа топырағына нұр болып шашылды, гүл болып ашылды. Осы 30 жыл адамзат мәдениетіне не бір кереметтер жаратты. Осы 30 жылда төрткүл дүниенің таңдайын қақтырған миллиард халықтың ақыл парасатының айғағы болды. Құрметті көрермендер, Төр Алтайдан Төл әуен атты концертімізге қол соққалы келген құттық адамдарыңызға нұр жаусын. Жаңағы тамашалағандарыңыз топтық би шұғылалы 30 жыл. Биін жасаған Қалида Ауғалайқызы, музыкасы Рахметолла Хамитұлынікі. Келесі тамашалайтындарыңыз Рахметолла Хамитұлының әні Елік ай. Сахнада әнші Жәмигүл Әбішқызы. Жағасында
қаласыма, арыстың жағасыма. Ән пірі ән салып жүр ақ бұлттар арасында. Ән асыдан тұғырды, тербетті қалғымызды. Келбеті айтын нұрлы, түсіне шәмшідерді. Келбеті айтын нұрлы, түсіне шәмшідерді. Кемелдендіру, өспірімдердің өз ерекшеліктеріне қарай тәрбиелеу қазіргі кездегі қаламыздың және бір мықты ұстап отырған қызметтерінің бірі. Осының нәтижесінде қаламыз көлеміндегі мектептердегі өнерлі өспірімдер санреткі аймақтық автономиялы райондық концерт сахналарында бой көрсетіп, өнерін де өнегесін де әйгіледі. Ендеше қалалық мәдениет сарайының балдырған бишілерінің орындауында топтық би сылдырмақ. Бейін жасаған Әткәм Дәулетқызы. Thank you.
құрметті көрермендер, үйірмеміздің тағы бір қызмет міндеті арамыздан алыстап, есімізден көтеріліп бара жатқан ұлтымыздың өнер мұраларын зерттеу, дамыту, сақналастыру. Жуықтағы жылдардан бері үйірмеміз көмейісімізге, яғни күркіреме зерттеу, сақналастыру, орындау жағында белгілі табыстарға қол жеткізді. Бір топ жас күркіреме шеберлерін тәрбиелеп шығарды. Қазақ күркіремесі еліміз көлеміндегі салтанатты сахналарда орындалып, тек ұлтымызға ғана емес, тұтас қоғамның күркіремені тануына, түсінуіне мүмкіндіктер жаратылды. Әсіресе мақтанарлық бір жай, ауыз толтырып айтар еңбек жемістеріміздің бірі, үйірмеміздің ерекше таныстыруымен үстегі жылы Қазақ күркіремесі орта мектептің музыка оқулығына енгізіліп, әртістеріміз орындаған күркіреме оқулықтың пайдалану материалы ретінде тарқатылатын болды. Осындай еңбек жемісіне неге қол соғып құттықтамасқа? Ендіше тамашалайтындарыңыз күркіреме Алтайы толғауы. Сахнада Тұмар тобы. Аспанымда қалған тау, тарихтың соғысы асқарында болған тау. Сұлулардың құшағын жалынымен өткен тау, зұлымдардың құшағы сан жүректен өткен тау. Бақытты да сорды да, бір өзінде кешкен тау. Дай-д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 ай
Асыл сөзді тереген, ақ күкілдің желеген. Берекелі қазағым, мерекелі қазағым. Үстем болсын мерейін. Дастарханда дәніңе, асқақтаған әліңе, салтанатты сәліңе, еңбек деген сәбиге, еңкең деген кәріге, өмір берсін үзілмес, төгіл берсін бұзылмас, шабыт берсін сүзілмес, бұдан артық не деген. Da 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 da
өнеген ай. Ауылым алтыны бесік тербеткен, нәр алып қорамылынан ер жеткен. Есімінен кетпейсің деген суванга ай сәулесі дәрелдеген өзіңде өткен дәурен елес қана бәрі де бір күнгідей білінбеген білінбеген ай.
Thank you.
Gönlüm nurlu mu? Bilesin bir dostum o, bilesin ben. Jorlu adamdır, bilesin. Altına tağına taygara da, şuraysa da. Ішінде ұлттық музыка аспаптарының орны өз алдына бір төбе. Арамыздан алыстап, есімізден көтеріліп бара жатқан кейбір музыка аспаптарды жаңалап, жаңғыртып сақынаға көтеруде үйірмеміз белгілі табыстарға қол жеткізді. Мынау өздеріңіз көріп отырған ең байырғы музыка аспаптар. Thank you.
Ан саманы бай Сыйлаған махаббат жаныңа шай Аймағы алтынмен айшып қалған Алтайдай жәннәт жер табылар май Ай, билеңдер қос-қостан кездерде бас қосқан Қалсыншы осы күн мәңгілі кестеріңде Күйтіксін бұңдырың сазына мұң бұрал Аға жәй Алтайдың кештерінде Күйтіксін бұңдырың сазына
арам жолға аттасаң ей. Көңіліне жағады ойсыздарды мақтасаң, адал тауып бір тиын қапшығыңа сақтасаң, артық айтып ашылма сенімді дос таппасаң. Малға кедей боларсың көңіл беріп бақпасаң, несібеден қаларсың шабар жерде шаппасаң. Адамзаттың мақсаты ғылым білім үйренген, тегін ақша қайда бар өзі келіп үйгенге. Арам жеген ауыздар сескенеме күйгеннен, арамдыққа іш қосқан айрылып жүр сүйгеннен, дарашылдық жолынан аулағырақ жүргенің. Күнің өссе не пайда қарап босқа жүргенмен, жастығыңа мастанылып босқа ойнап күлгенмен. Жылу береме қалай шалқып жанса да ей. Уайым ба жоқшылық бос жүруді арсада, ертеңі шер ас керек бүгін қарның тойса да, ойсыздарға сөз құнсыз саналылар данса да. Сөздің құнын білуге әркімде бар әр сана, мал дәуреті емес дос қанша ырғын қонса да. Білім қыран қанатты білімсізді қорсана ей. Сыны кетпе шара бар сырты тозы болса да, ойланып бір сөз жаздым қарт жанарым танса да, артық болмас ақыл сөз бірі ойда қалса да. Ойланып бір сөз жаздым қарт жанарым талса да, артық болмас ақыл сөз бірі ойда қалса да. Артық болмас ақыл сөз бірі ойда қалса да. Алтайға келіп ағайын, ағажай әнін айтыңыз, тауындай асқар ұлдары, қайыңдай әсем қайсығыз, суынан ішіп қыранның қарына аунап қайтыңыз, күнеткен сайын шаңбаспай, алаулап жанған мәңгөттай, біздерге жеткен мереке қабыл болсын айтыңыз, ағажай шашқан жыр шашу қабыл алып қайтыңыз, шырқалатынан кезекте қабыл болсын айтыңыз. Сөзін жазған Қадырулла Құрманқанұлы, музыкасы Жалын Қайсаұлы, алдарыңызда үйірмеміздің әртістер тобы. Дәстүрім бабамның кірлетпе ертеңге жалғайын. Нұрланып әр үйле жыламай сәбилер, бақонсы жарқырап маңдайын. Қабыл боп айтыма
еліміз егіз бол, байлығың теңіз бол, айтыны заманды сыйласын. Қартыны жасыңыз, әмбеге басыңыз, көңілде шаттықтан жырласын. Құшағы көптен самалын өткен, күндігін кесен, мейірін демген баламын, бейікке самғай, кетерде шалғай, қоштаса алмай, қиялмай кетіп барамын демекші. Осымен реформаның 30 жылдық тамыл мерейтойымен, 2008 жылғы Құрбан айт мерекесін қарсалуға арналған, Төр Алтайдан Төл әуен атты концертіміз соңына шықты. Келесі мерекеде кездескенше, сау, сәлемет болыңыздар!